Алатау аналары қоғамдық қоры өз жұмысын саралап концерт өткізді. Мерекелік іс-шараға аудан әкімі, білім бөлімі мен мәдениет басқармасының өкілдері және әнші Мейрамбек Беспаев қатысты. Жиналғандар қордың 4 ай ішінде атқарған жұмыстарымен танысты. Көп балалы аналардың тігін үйірмесінде үйренген қолөнер туындылары, бет әрлеу сабағында қалыптастырған дағдылар мен бүлдіршіндердің өнері көпшілікті тәнті етті. Алатау ауданы тұрғындарына қолдау көрсетіп отырған бұл мекемеде түрлі бағыттағы 15 тегін үйірме бар. Айта кету керек, Алатау аналары қоғамдық қоры 42 көп балалы ананың жұмысқа тұруына мұрындық болған. Өтіп атқан шара негізі өте керемет шара. Өнерге деген, еңбекке деген баулайтын бұл орталықтың жұмысы шынымен де бұл халыққа берер өте көп. Сондықтан да осындай ашылып атқан игі орталықтың жемісі жеңісті болсын дейміз. Алатау аналары қоғамдық қорының үйірмелері көп балалы аналардан бөлек мектеп жасындағы оқушылар үшін де қол жетімді. Балалардың әуезді әні мен мың бұралған биі тәнті етті дейді Мейрамбек Беспаев. Өте қуаныштымын осыған балып жатқан осының егісті шараның айналасында жүрген қанша азаматшылар, соның бәріне алғыс айтамын. Өнерлі балаларымыз біздің болашақта еліміз танытатын үлкен өнерпаздар шыға берсін, біз соған қуанып, танысанып жүре берейік.